букмекерлік кеңселерді жарнамалауға, нақтырақ айтқанда, сыртқы жарнамасына шектеу қойылмақ. Осыған қатысты заң күшіне енген соң ақпараттық сайттар мен телеарналарда бәс тігуге үгіттейтін бейнероликтер көрсетілмеуі тиіс. Тек спорттық бағыттағы каналдар ғана мұндай мазмұндағы жарнама көрсетуге құқылы. Бүгін депутаттар 2007 жылы қабылданып, қазір өзектілігін жойған ойын бизнесі туралы заң жобасын талқылады. Келер жылдан бастап ойынның уақыты мен тігілген бәстің деңгейіне қатысты шек белгіленетін болды. Яғни белгілі бір уақыттан кейін сайт бұғатталып, азаматтар әрі қарай ақша тіге алмайды. Депутат Нартай Аралбайұлы құмар ойындарына бәс тігу соңғы 5 жылда бірден 40 есе өскенін айтып отыр. Ал олардың шырмауынан шыға алмай қалған лудамандар шетінен қылмыскер атануда. Былтыр 157 мың қылмыс жасалса, соның 20% осы құмар ойынға байланғандардың мойнында екен. Шетелдік тәжірибе қарайтын болсақ, бірде-бір сыртқы реклама құмар ойындарында болмау керек. Сыртқы реклама, құмар ойындарын көрсетпеу керек. Сондықтан да рекламаға шектеу салу жөнінде толық тиімді көрсеттік. Енді тек қана өзі сол букмекерлік конторалар отырған жерде, содан кейін спорттық телеарналарда жаңағы реклама жасауға болады деген айырбында қарастырып отырмыз. Содан кейін үшінші мәселе, қазір жалпы жаңа өзіңіз айттыңыз, олардың жұмысында да үлкен жаңағы закрытость дейміз ғой, көлеңкелік жағдай бар.